Каналымызға қош келдіңіздер. Лайк басып, комментарий жазып, тіркеліп кетіңіздер. Бүгін бізде мына слаймдардың бәрін қосатын боламыз. Иә, сәлем, сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Біздің YouTube каналымызға қош келдіңіздер. Бүгін бізде новый видео болайын деп жатыр. Яғни мына алдарыңызда көріп тұрған слаймдардың барлығын араластырамыз. Достар, бізбен бірге болыңыздар. Қазір күшті слайм жасайын деп жатыр. Дәу слайм жасаймыз. Достар, қазір біз видеомызды бастаймыз. Бірінші қайсысынан бастаймыз? Қайсысын ашамыз? Иә, ең үлкенін ашып, мына қараңыздар, мына жерінде кукуруза бар екен мына слаймның. Еу. Иә, сол слаймды ашып. Мынау. Мынау не, слайм ба? Андай слайм. Мына кішкентай істеп көріңдерші, қатты жабысып қалмай ма екен? Жабысып қалмайды. Жабыспайды мынау. Кән, неге? Бұрынғыға ұқсайды. Жабысады. Қарасайшы. Бұны желе ғой. Давайте соны төгеміз сосын. Или ше, бір мынандай ыдыс алып келейін ба? Жоқ. А, қазір мынаны ала алмай қалмаймыз ба? Ыдыс. Жабысып ала алмай. Ыдыс, ыдыс, мам. Ыдыс. Папамыздан ұрыс естіп жүрмейік столға жабысып қалып. Қазір мен ыдыс алып келемін, онда күте тұрыңдар, иә. Біз осындай ыдыс алып келдік. Қорқып тұрмыз, столға жабыса ма деп. Ау, ау. Ай, мына қара. Мам, иісін көріңізші. Е, күшті ғой мынау. Күшті, иә. Иә. Уә, мына. Не деген слайм мынау? Мам, мына желе ғой. Көрдіңіз ба, жабыспайды. Мам, мына, ой, ала алмай жатыр. Давайте осының енді үстіне біреуін төгейік. Қайсысын төгеміз? Ай. Қайсысын саламыз? Соны саламыз ба? Давай, қазір осыны. Мынандай кішкентай блесктар бар екен. Ұстап көріңізші, күшті екен. Күшті ғой Неға, мынау. Неға істе. Давай, үстіне төгіңдер. Енді иісі жауап. Кім берсін? Естіп па? Күшті болып отыр ма? Иә, ұстап көріңіз. Мына ақ қазір онша білінбей тұр, иә. Енді мен Енді ше, бір андай басқаша бір цвет. Андай. Жоқ, ол да қазір ше, цвет андай болып қалады, бір анандай розовый ма, қызыл ма, Мынандай. сары ма. Давай, сол сарыны ашамыз. Қояйық. Бізде қазір қамыр тамақ болып отыр ғой. Бір, екі, үш! Андай блесктар бар екен, күшті, майда майда жылтыр, майда майда жылтыр блесктар бар екен, күшті. Енді жабамыз. Мам, жаппай ақ қой. Е, ауыр. Күшті, иә. Давай, енді, Каусар, қайсысын араластырамыз? Қызық, а цветі вообще суперский болайын деп тұр ғой қазір. Мынау да компьютер ғой. Мына жаққа, мына жаққа. Жоқ, конфет емес шығар бұл. Конфет. Жоқ, мынау да. Лек. Конфет емес. Ой, конфет та емес қой. Нұма? Нұма? Кукуруз емес па, не? Достарынан ішін қараңыздар, күшті. Күшті, иә, жылтыр, иә. Давайте. Күшті емес. Үстіне сал. Мына бізде кукуруз емес екен. Алдапты. Біз кеше кукуруз деп, мен жеймін, мен Иә, жеймін. таласып. Мен жемеймін дедім ғой мен. Давай, сал. Бізді алдапты, иә. Ал, араластырамыз. Или ше, бітеміз ба? Барлығын салып, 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 сосын барып араластырамыз ба? Давайте, алдымен үстіне төк. Онда мынаны бүйтіп жайыңдар, мынаны бүйтіп жайыңдар. Мына. Салайын ба? жайыңдар да. Өйстіп жайыңдар да, давай үстіне төгіңдер екеуің. Давай. Давай. Екеуі де екеуі де. Ал. Давай, ал төгіңдер давай. Ей, мен де мынаны аламын. Мына күшті. Мынаны сап көрсек күшті. Давай, давай төгіңдер. Ит немаңдар, араластырмаңдар, төгіңдер, тағы да төгіңдер басқасын. Араластырма, Абдумалик, араластырма. Абы, мына жаққа істеші, мына жаққа істеші, қазір төгіледі. Аха, яқама. Ей. Әкені ашып берейін ба? Вау, мынаны қараңыздар. Бізде қандай слайм болып жатыр. Күшті слайм болып жатыр. Иә, абайла. Мына жаққа қойып қояйын ба? Жоқ, оны қоймасай, қазір араластыра алмай қаласың. Мә, мынаны қараңыздар, күшті слайм болып жатыр. Мынау. Достар, мінекей бізде мына барлық слайм бәрін араластырдық. Араластырған жоқпыз, то есть салдық, мінекей крышкаларын бәрін. Давай. Енді араластырма. Енді араластырамыз. Каша малаша. Ал енді араластырамыз. Каша басталды. Иә, каша дейміз, каша. Де, қамыр болып шықты. Мына жақ түсіп отыр. Мам. Домалақтар көрінбей қалды. Көрінбейді. Күшті цвет болды, иә? Иә. Слайм. Вау, мына не деген слайм мынау? Қамыр. Кән көтеріп көрейік қамырды. Мен көтерейін. О! Мен көтеремін. Ауыр ғой. Ой. Енді дәу ғой. Дәу. Дәу. Бір нәрсе істейміз біз. Ұста. Бір. Енді бұны не істейміз енді біз? Мам, қараңыз. Рецепт. Қазір осыны әрқайсысын бөліп-бөліп мынау өздерінің нелеріне салып қоямыз. Сосын балалар шетінен ойнайтын болады. Бірақ үйде емес, далада ойнайды. Не істеп отыр? Андай дәу қыламын. Мынаны сап көрші, біреуіне салып көрші, қандай болады екен. Мен мынаны қойып берейінші. Қайсысын саласың, соған саласың ба? Давай. Мам, қараңыз, істемейді ғой. Істемейді ғой. Істелмейді. Әне. Сөйтіп далаға алып шығасыңдар да. Достар, бізде мінекей осындай слайм шықты. Балдардың рахаты болады. Біздің видеомыз ұнаса, біздің жасаған слаймымыз ұнаса, астына жазып кетіңіздер. Міндетті түрде сіздерден қолдау күтеміз, лайк басыңыздар. Бізде балдарда уақыт жоқ. Кірісіп кетті уже. Мінекей салып жатыр. Міне, болды, толды ау деймін мынау, иә? Мам, мен кеттім. Мінекей былай. Мам, мен кеттім. Ма, мына алып кет. Ойнайсың ба? Иә. Біздің Абдумалик уже достары кетіп тұр, достарымен бірге кетіп бара жатыр. Ал бізде Кашенай өзі барлығын салып жайғастырып жатыр. Негізі мына столға да істесек жабыспайды екен, иә? Бірақ біз осындай посудаға ыдысқа істеген жөн көрдік. Әйтпесе жабысып қалады. Иә, тағы жабысып қалса, папамыздан ұрыс естиміз. Достар, біздің видео ұнады ма? Ұнаса лайк басып, комментарий жазып, тіркеліп кетіңіздер. Достар, қазір мен мынаның бәрін салып бітем. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.